спорт жаңалықтары. Өскеменде әуесқой командалар арасында волейболдан өнеркап ашық турнир өтті. Жарысқа өнер майталмандары қатысты. Шығыс Қазақстан мен Абай облыстарының театр әртістері мен салтанатты кеш жүргізушілері өзара бақ сынасты. Сахнаны спортзалға ауыстырған өнер майталмандары өнер кап турниріне белсене қатысып, қарсыластарын жеңіп шығуға жанталасуда. Бұл мәдениет қызметкерлерінен құралған әуесқой командалар арасындағы бірінші волейбол жарысы. Бұл жарысқа Жарма, Катон, жаңағы Өскемен, Семей қаласының азаматтары келіп қатысуда. 9 команда қатысып отыр. Бізге келіп өтініш білдірген болатын, міне біздің тараптан төрешілер, жаңағы спорт зал беріліп, осындай үлкен шара ұйымдастырылып жатыр. Қатысушылар турнирге үлкен жауапкершілікпен қарап, алдын ала дайындалған. Әр қайсысы әріптестерімен араласып, жаңа таныстыққа қуанып, ерекше әсерге бөленуде. Абай облысы, Абай ауданы баласымын, Әзіл әлем театрының актерімін. Жалпы мынау өнеркап, өнер жұлдыздары арасында ұйымдастырылып жатқан жалпы Шығыс Қазақстан өралдайын жері Өскеменге келіп, волейболдан үлкен бір турнир өтіп жатыр, ашық турнир бұның аты енді. Бұл жерден Абай облысы, Шығыс Қазақстан жалпы әр аймақтан келіп жатқан өнер саласында жүрген балалар сахна мен енді спорттың еш айырмашылығы жоқ. Екеуінде де осы қазақтың көк туын желбіретуге болады, қазақтың мәдениетін дамытуға болады, қазақтың спортын дамытуға болады, сондықтан жан-жақты атсалысып жатқан жайымыз. Өнеркап турнирінің ойыншыларына қолдау білдіріп, сайысты тамашалауға отандық волейбол ойынының жарық жұлдызы Сана Анарқұлова келді. Мне очень приятно. Мен мұндай жарыстарды тамашалауды ұнатамын, өйткені біріншіден біз кәсіби жарыстарға қатысып үйреніп алғанбыз. Ал әуесқойларға осындай спорттық іс-шаралар қалай өтетіні қызықты болар. Екіншіден салауатты өмір салтын ұстану денсаулық кепілі, спортпен айналысу денсаулыққа пайдалы. Сондықтан да осындай турнирлерге қолдау білдіріп, ұйымдастырылуын құптаймын. Қатысушылар мен төрешілердің айтуынша турнир жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Ал жарыс алаңындағы қызу тартыс көтеріңкі көңіл күй сыйлап, күш қуат берді. Ендігі ретте мұндай ойындарды дәстүрлі түрде өткізу жоспарда бар. Арай Нұрметолла, Лейла Сләмбекова, Мақсат Нұрметов, Алтай ақпарат.